Ақтөбеде республикалық туған жер атты форум өтті. Оған әлемнің 21 елінен келген көрнекті дәрігер, ғалымдар мен ұстаздар қауымы қатысты. Қарағанды облысының журналистері облыстың киелі жерлерін аралады. Жергілікті билік өкілдері арнайы медиа тур ұйымдастырды. Мақсаты қазақ даласының мәдени мұраларын одан әрі насихаттау. Солтүстік өңірдегі ұстаздар қауымы кәсіби мерекелерін атап өте бастады. Ұстаздардың кәсіби мерекелеріне арналған шара барысында оларға арнайы марапат көрсетілді. Қарағанды оқушылары «Менің елім Қазақстан» атты республикалық форумда бірінші және үшінші орынды иеленді. Аталмыш шара Батыс Қазақстан өңірінің Орал қаласында ұйымдастырылған болатын. Ақтөбеде республикалық туған жер атты форум өтті. Оған әлемнің 21 елінен келген көрнекті дәрігер, ғалымдар мен ұстаздар қауымы қатысты. Батысек аудандағы шығармашылық академиясына бүгін таңмен әлемінің түкпір-түкпірінен келген ақтөбеліктер жиналды. Өнер ордасының алдына жайылған қызыл кілеммен жүріп өткен қонақтарды іште өнерпаздар қарсы алды. Жерлестеріміз залға қойылған баннерге қолтаңбаларын қалдырды. Тұңғыш рет Ақтөбеде өтіп жатқан туған жер республикалық форумына Қазақстан Республикасы мемлекеттік хатшысы Гүлшара Әбдіхалықова арнайы келді. Бірқатар вице-министрлер мен бірнеше облыстың әкімдері қатысты. Ең бастысы Қазақстан мен әлемнің 21 елінен 300-ге жуық жерлесіміз жиналды. Барлығы ел мен шет мемлекеттерде түрлі салаларда өз орындарын тапқан жандар. Ғалымдар, дәрігерлер, ұстаздар мен спортшылар, өнер қайраткерлері және кәсіпкерлер туған жерді аңсап келген. Мемлекет басшысының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында бұл форум Қазақстанда алғаш рет ұйымдастырылды. Мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықова туған жерге келген ақтөбеліктерге жүрек жарды тілегін арнады. Атқарылған жұмыстарды айтып, Ақтөбені өзге өңірлерге үлгі етті. Рухани жаңғыру Қазақстанның мүлдем жаңа сипаттағы буын қалыптастыратын бірегей жұмыс. Осы орайда әрбір отандасымыз заман талабына сай алты қасиетке ие болу керек. Атап айтқанда, ұлы дала елі азаматтары бәсекеге қабілетті, прагматик, ұлттық бірегейлігін сақтаған, білімді, эволюциялық дамуды жақтайтын ашық саналы ұрпақ болу керек. Бұл ел жұртымыздың мықты әрі жауапкершілігі жоғары бір тұтас ұлтқа айналуына Қазақстанның әлемдегі ең озық 30 елдің қатарына қосылуына тікелей ықпал жасай деп білеміз. Өңірде туған жері жерлестеріне арнап әлеуметтік, спорттық, өнер ордаларын салып берген кәсіпкерлер бар. Мемлекеттік хатшы солардың үшеуін атап өтті. Олар Жұбановтар әлемі орталығының құрылысын жүргізіп, 300 миллион теңге қаржы бөлген кәсіпкер Қайрат Мәйтеков. Хоккей модулін салып берген Глеб Шегельский мен Ақтөбе облыстық тарихи өлкетану музейін салып жатқан Алтын Қыран тобының құрылтайшысы Исламбек Салжанов. Өңір басшысы Бердібек Сапарбаев Ақтөбеде өсіп, тәлім тәрбие алған жерлестерді облыстың дамуына үлес қосуға шақырды. Әрбір енді азамат өзінің қажетін білім алған, тәрбие алған соны ұмытпау керек. Бүгінде ертеңінде көресіздер. Мына біздің жерлестердің осы мынау ең бірінші облысымыздың орталығы Ақтөбе қаласына жалпы өңірдің дамуына өздерінің қандай үлес қосып жатқан. Қазақта мақал бар, бірігіп көтерген жүк жеңіл болады деп. Егер біз барлығымыз осы Ақтөбеден шыққан азаматтар Ақтөбенің болашағы үшін жұмыс жасайтын болсақ, онда мемлекет басшысы айтқандай Ақтөбе Қазақстанның төртінші қаласы болады. Туған жер республикалық форумына Қазақстанның жетекші нейрохирург дәрігері ұлттық нейрохирургия орталығының басшысы Серік Ақшолақов пен республикалық трансплантация орталығының басшысы Жақсылық Досқалиев та келді. Бүгін олар 25 бірегей медициналық ота жасайды. Мен үшін туған жер атты форум өте маңызды және қасиетті мереке. Қазақта мынадай мақал бар: туған жердің қадірін шетте жүрсең білерсің. Шынымен де туған жер киелі орын. Ағаштың тамыры жерде болса, адамның тамыры туған жерінде. Құс қайда ұшса да туған ұясына әрқашан қайтып оралады. Мен сол құс секілді алысқа ұшып шетелдерде біліп алып, тәжірибе жинап, бүгін туған жеріме қайтып келдім. Енді осы білімімді жас өспірімдерге тапсырғым келеді. Екі күн бойы қонаққа келген жерлестеріміз облыстың әлеуметтік және экономикалық дамуына серпін беретін жолдарды іздейді. Өз ұсыныс пікірлерін білдіріп, 100-ге жуық шеберлік сағаттары өтеді.
Қарағанды облысының журналистері облыстың киелі жерлерін аралады. Жергілікті билік өкілдері арнайы медиа тур ұйымдастырып, мақсаты қазақ даласының мәдени мұраларын одан әрі насихаттау. Тарихшылар Жезқазған аймағын Сарыарқа даласындағы киелі мекендердің астанасы дейді. Себебі мұнда 300-дің бас қосылған ұлытау мен атақты қазақ хандары жерленген орындар бар. Журналистер сапарының алғашқы аялдамасы теректі әулие ескерткіштер кешенінен басталды. Жезқазған қаласынан 90 шақырым жерде орналасқан киелі орын арқадағы тасқа бейнелі өнерінің көне ескерткіші болып табылады. Өткен ғасырдың 40-шы жылдары академик Әлкей Марғұлан осы ескерткішке алғаш рет назар аударып қысқаша сипаттама беріп кеткен. Тастағы таңбалардан басқа бұл маңайда қасиет Это менеджер орындар мен ежелгі өркениеттің іздерін байқауға болады. Дәп қазір біз теректі әулие кешенінде тұрмыз. Теректі әулиеде жалпы айтқанда бұл тас дәуірінен бастап, неолит, энолит, сонымен қатар қола дәуірінің ескерткіштері, ерте темір дәуірінің ескерткіштері шоғырланған үлкен бір кешендердің бірі болып саналады. Жалпы теректі әулиедегі ең көрнекті, былайша айтқанда ескерткіш болып саналатын себептердің бірі бұл жерде петроглифтер көп шоғырланған. Осы жерде мына қарап отырсаңыздар, үш төбенің басында тасқа салынған суреттер, мысалы петроглифтер, петро камень, глифа, рисовать, чертовать, чертить деген мағынаны білдіреді. Жалпы 90%-ға жуығы жылқы бейнелері кездеседі. Теректі әулиеден соң біз атақты Шыңғыс ханның үлкен ұлы Жошы хан кесенесіне ат басын бұрдық. Жошы хан туралы тарихта сан түрлі аңыздар көп, бірақ Жошы шын мәнінде өмірде болған адам. Қазақ хандығының бастауы саналатын Жошы ханда тарихта ержүрек батылдығымен қалған. Жошы кесенесі Жезқазған қаласынан 40 шақырым жерде орналасқан. Хақназар ханды баба сұлтан өлтіріп, содан кейін баба сұлтанынан кек алу мақсатында Тәуекел хан, Шығай хандар, Тәуекел Шығайлар жаңағы әскер алып келген осы жерге. Сонда баба сұлтанды осы маңайлардан ұстаймыз деген ой ғой. Сонда осы Жошы ханның маңайында болғаны туралы 1580 жылы Абдаллах хан өзінің Абдаллахнама деген кітабында жазып қалдырған екен. Жошы хан кесенесінің солтүстігінде домбауыл ескерткіштер кешені орналасқан. Ғалымдардың пікірінше бұл кешен орталық Қазақстандағы ең көне құрылыстардың бірі саналады. Бір деректерде домбауыл ғұн дәуірінде салынған деп те кездеседі. Ал аңыз бойынша бұл кесене ұлы сазгер және жауынгер домбауылдың құрметіне салынған деген де ақпараттар бар. Көбіне қазір бізде аңыздар бойынша домбауыл ескерткіші деп айтады. Енді домбауыл ол осылайша айтқанда көбіне домбауыл туралы тарайтын аңыздар көп. Оның көбісі мынау Жошы мен байланыстырып айтады. Кезінде Жошы ханды құлан шайнап өлтірген кезде соны артынан қуып сол жаңағы бес құлан деген жерде жаңағы сол құландарды өлтірген осы домбауыл деп келтіреді. А екінші бір осы өңірімізде сарын шоқысы деген бар ұлытауда. Сол домбауылдың сөзінде күй шығарған жері деп айтады. Енді бір несінде жаңағы домбауыл күйші деп келтіреді. Сапардың кезекті аялдамасы Алашы хан кесенесінде болды. 12-13 ғасырда халық шеберлерінің қолымен салынған Қазақстандағы бірден бір ерекше архитектуралық мазар Ұлытау ауданындағы Қаракеңгір өзенінің оң жақ аңғарында орналасқан. Жалпы Алашы хан туралы аңыз өте көп. Тарихшылар қазір қолданып жүрген қазақ алаш сөздерінің осы хан атауынан тарауы мүмкін деген болжам айтады. Қарағанды облыстық ішкі саясат басқармасының бағдарламалық жобасына сәйкес облыс орталығындағы баспасөз құралдарының өкілдері Жезқазған Ұлытау аймағында арнайы сапар мен тарихи орындарды аралап, танысып, зерделеп, санаға сіңіріп жүр. Теректі әулие кешенінен басталған журналистер жорығы Жошы хан кесенесінде домбауыл қорымында енді міне Алаша хан мазарының басында келіп отырмыз. Елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар атты мақала аясындағы нақты тапсырмаларды жүзеге асыру аясында атқарылып жатқан іс-шараның бірі әрі бірегейі бұл. Солтүстік өңірдегі ұстаздар қауымы кәсіби мерекелерін атап өте бастады. Ұстаздардың кәсіби мерекелеріне арналған шара барысында оларға арнайы марапат көрсетілді. Елімізде қазан айының алғашқы жексенбісі мұғалімдер күні аталып өтіледі. Барлық мамандық иесін тәрбиелеп үйрететін ұстаздар мерекесі қарсаңында облыс орталығында салтанатты жиын болып өтті. Әліппенің бетін ашып әріп танытқан үлкен өмірге жолдама берген мұғалімдер қауымын облыс әкімі Құмар Ақсақалов құттықтап, ұстаздарға мемлекет тарапынан жасалып жатқан жағдайлар жайында атап өтті. Мұғалім әр оқушының жан дүниесін түсініп,
жүрегіне шапағат нұрын құяды. Сол шуақтан нәр алған шәкірт мектептің жүрегі ұстаз алдында мәңгілік қарызбыз. Біз үшін биылғы жылдың басты жаңалығы елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының жарыққа шығу болды. Маңызды құжат білім саласына жаңа серпін берді. Санасы сергек, ойы ұшқыр ұстаздар қауымы қоғамдық рухани жаңғырудың қозғаушы күшіне айналады деген сенімдеміз. Салтанатты жиын барысында бірнеше жылын ұстаздық мамандыққа арнаған. Осы салада еңбегі сіңген мұғалімдер қауымы облыс әкімі атынан құрмет грамотасы және алғыс хатпен марапатталды. Сонымен қатар бірқатар ұстаздар білім және ғылым министрлігінің құрмет және алғыс хаттарына ие болды. Үш ұстаз Сосновый Бор санаторийіне жолдама алды. Марапатқа ие болғандардың қатарында Петропавл қалалық нөмірі 10-шы орта мектеп директоры Татьяна Анцибор да бар. День учителя поистине. Мұғалімдер күні халықтық мереке десек болады. Бұл күнді есіне алмайтын адам жоқ. Барлығы мектеп қабырғасынан білім алды. Әрбір адам ұстаз алдында бас еді. Менің еңбегімді бағалап жатқаныңызға алғыс білдіремін. Нұрекамал Әшімова Ғабит Мүсірепов ауданы Пескин орта мектебінің директоры. Ұстаздық еңбек жолын орыс тілі мен орыс әдебиеті мұғалімінен бастаған. Бүгінде 31 жылдық жұмыс өтілі бар ұстаз. Ұстаздар мерекесі қарсаңында Ыбырай Алтынсарин атындағы төсбелгімен марапатталды. Бүгінгі білім саласындағы жаңашылдықтарға 10 баға беремін. Өйткені мұның барлығы бізді балаларымыздың болашағы үшін жасалып жатыр. Біздің ұстаздар жұмыс шығармашыл жас. Сондықтан біз барлық жаңашылдықтармен қатар жүреміз. Еңбегімді бағалап жатқанына қуаныштымын. Барлық республикадағы облысымыздағы ұстаздарға шығармашылық табыс тілеймін. Биылғы жылы елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында білім саласына баса назар аударды. Қазіргі таңда білім саласында бірқатар жаңашылдықтар енгізілуде. Алға қойған мақсат міндеттерді іске асыруда ұстаздардың еңбегі зор. Салтанатты жиын барысында мектеп оқушылары ардагер ұстаздарға құрмет көрсетіп гүлшоқтарын ұсынды. Мерекелік жиын мектеп оқушылары мен қаланың шығармашылық ұжымдары дайындаған мерекелік концертпен жалғасын тапты. Қарағанды оқушылары «Менің елім Қазақстан» атты республикалық форумда бірінші және үшінші орынды иеленді. Аталмыштары Батыс Қазақстан өңірінің Орал қаласында ұйымдастырылған болатын. Ермахан Нұрғазы 10-шы сынып оқушысы. Ол өзінің жасына қарамастан еліміздегі өзекті мәселелердің бірі жылдағы су тасқыны оны қатты алаңдататынын айтады. Республика көлемінде өткен форумға мектеп оқушысы осы жағдайдың алдын алу мақсатында арнайы макет жасаған көрінеді. Сондай-ақ су тасқынының алдын алып қана қоймай, бұл суды тиімді пайдалану жолында бүге-шігесіне дейін ойластырып қойған. Ермаханның бұл жобасы жеңімпаз атанбаса да, алдағы уақытта жетілдіріп жүзеге асыру басты мақсаттарының бірі екенін айтып кетті. Ауылдарда су басып алдың кезде, көктемде мысалы қар ериді. Көктемде қар ериген кезде бүкіл су бізде жаңағы натурбалар арқылы астыға кетеді. Астыға кеткен кезде бізде жаңағы генераторымыз су ағынынан айналғандықтан тоқталады. Ол тоқталамызда біз жаңағы ауылымызға тартамыз. Аталмыш шара жылда дәстүрлі түрде ұйымдастырылады. Форумның биылғы жылғы ерекшелігі елімізде алғаш рет өткен Экспо 2017 халықаралық көрмесі аясында өтті. Жалпы бұл жобаға 144 мектеп оқушысы қатысты. Олар әр облыстан 9 баладан топталды. Іріктеу кезеңі қатал болды, дейді Мирамгүл Бауыржанқызы. Балалардың мәселе қатысып орын алғандарын емес, мәселе жаңағындай ол жақтағы экологияны көру, ол жақтағы жаңағы жануарларға деген, өсімдіктерге деген, тіпті жоғалып бара жатқан өсімдіктермен танысып балалар өте үлкен багаж дейді ғой, білім багажын алып келді деп есептеймін. Қаламыздағы номер 48-ші жалпы білім беретін мектеп ұстаздары мен оқушылары Амалия Беслингер үшін қатты қуанды. Себебі мектеп оқушысы республикалық форумда құс қанатындағы арман номинациясы бойынша жеңімпаз атанды. Ол табиғи заттардан құстарды тамақтандыруға арналған ыдыспен ұя жасады. Әділ қазылар оның жобасын үздік деп таңдады. Менің жұмысым өзге жобаларға қарағанда функционалды болды. Сол себепті де жеңімпаз атандым. Басқа оқушылардың жасап шыққан туындылары көздің жауыналардай әдемі болды. Дегенмен сәнді зат үнемі қолайлы бола бермейді. Жеңісіме қуаныштымын. Ұйымдастырушылар үздік жобаларды болашақта патенттеуді қарастырып жатқандығын айтады. Себебі еліміздің мектеп оқушылары біліммен қатар өздерін түрлі жақтарда жақсы дамытып, қоғамға қажетті жобаларды жасауда алдына жан салмайды дейді.